Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде әлеумет қоғамдық саяси хабары. Өңірде әлеуметтік нысандардың құрылысында энергия үнемдеуші жоғары технологияларды пайдалану біртіндеп қолға алынып келе жатыр. Десе де жаңадан салынатын әлеуметтік нысандардың жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеуде жоғары технологияларды пайдалану үрдісі әлі де төмен. Бұл мәселе жуырда Нұр Отан партиясының облыстық филиалында өткен жиын барысында мәлім болды. Бүгін біз өңірдегі құрылыс саласының қарқыны, өзекті мәселелері қолға алынған мемлекеттік бағдарламалар жайында сөз қозғайтын боламыз. Студияның қонағы облыстық құрылыс басқармасы жетекшісінің орынбасары Елена Ысқақова. Студиямызға қош келдіңіз. Елена Жанабайқызы, өткен мерекеңіз, кәсіби мерекеңіз құтты болсын дейміз. Жалпы осы облыстық құрылыс басқармасында бүгінде қанша мемлекеттік қызметші еңбек етеді? Және олардың біліктілігін арттыру бағытында қандай да бір жұмыстар атқарылады ма? Енді кеше мемлекеттік қызметшілер күні өтілді. Құрметті қызметшілер, сіздерді өз атымнан кәсіби мерекеміз мемлекеттік қызметшілер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, береке бірлік, денсаулық, елімізге тыныштық тілеймін. Қызметтеріңіз жемісті болсын. Ал енді бүгінгі күнде бізде өз құрылысымызда, құрылыс басқармасында 21 маман жұмыс істейді. Сол олардың кәсіби біліктерін арттыру бойынша бірнеше жұмыстар жүргізіледі. Мысалы, жыл сайын құрылыс компанияларда тағылымдамадан өтеді. Олар нәтижелерін тәлім деген тағылдама барысында алған кәсіби білімі, тәжірибесі және практикалық дағдылар туралы пікір жасайды. Тағылымдамадан өту үшін қызметін жақсарту және құзыреттілігін дамыту бойынша ұсыныстар көрсетіледі. Осы жылдың бірінші 90-да Укастрой және Дело ДФБК деген жауапкершілік шектеулі серіктестіктерінде екі басқарманың қызметшілері тағылымдамадан өтті. Сонымен қатар біздің Ақмола облысының филиалының академиясының корпус Б-дан біздің қызметшілер алғашқы кірген мемлекеттік қызметшілер міндетті түрде қайта даярлаудан өтеді. Және қалған мемлекеттік әкімшілік қызметшілер жіберілген жоспар кестесіне сәйкес құзырет бойынша тақырыптардан таңдап алады. Үш жылда бір рет сиретпей бекітілген арттыру курстарынан өтеді, оқу өтеді. Яғни бұл бағытта жұмыстар үдемі жүріп тұрады дейсіз. Жақсы, ал енді осы құрылыстың сапасын арттыру мақсатында құрылыс компанияларына қандай да бір талаптар қойылады ма? Біз енді құрылыс өзіміз қызметкерлер талап қоя алмаймыз, өйткені компаниялар мемлекеттік конкурстан өтеді. Қатысады, сол байқаудан өткеннен кейін мердігер деп аталады. Сол мердігер деп аталғаннан кейін, олар шартқа отырғаннан кейін міндетті түрде өз міндеттерін орындауы тиіс, міндетті түрде. Жақсы. Ал енді осы пандемия қарамай, біздің өңірімізде бүгінде құрылыс қарқынды жүріп жатыр, иә? Биыл мемлекеттік бағдарлама аясында қанша тұрғын үй салу жоспарланды және бұл жұмыстар қалай жүргізіліп жатыр? Біздің комитет құрылысы министрлік, индустрия министрлігінің комитеті бізге жоспар қойған. Жоспар бойынша бізге бөлінген қаражаттан 38 көп пәтерлі үй саламыз. Ол метр, шаржы метр қойғанда ол 111.5 000 шаржы метр болады. Бұл пәтер бойынша 1969 пәтер. Сондай бізге жоспар қойылған, соны біз жұмыс жүргіземіз сол жоспар бойынша. Осы нұрлы жер бағдарламасы бойынша бүгінде конкурс басталды, иә? Пайдалануға беріліп жатыр үйлер деген сөз қой. Конкурс қалай өтіп жатыр? Енді конкурстар жоспар бойынша өтіп жатыр. Нұрлы жер бағдарламасы жаңа бағдарлама шықты. Біз тұрғын үй коммуналдық дамудың 20-25 жылдарға арналған нұрлы жер деп аталады. Сол бағдарлама шеңберінде тұрғын үй уже 90% жобалар бойынша мердігерлік ұйымдар анықталды.
енді қалған жобалар бойынша конкурс рәсімдері жүргізіліп жатыр, оларда өтуге дайын. Қанша ей тапсырылып жатыр? Конкурсқа осы барлық жоспар бойынша 38 пәтер, сол 38 пәтерден де бәрінен конкурстар өтіп жатыр. Біз енді 6 үй береміз бейіл. Басқа үйлер енді 21-ші жылға көшеді құрылысы. Осы бағдарлама аясында салынып жатқан үйлерден қаншасы көп балалы аналарға үлестіріледі? Көп балалар үйлерге олардың ішінде енді жыл сайын бізге былтырда біз 258 пәтерді көп балалар отбасылар бердік. Бізге жоспар қойылған 177 пәтерден біз 258 пәтерді көп балалар отбасыларға берілді былтыр 19 жылы. Енді биылғы нетінде сол 6 үйден оның ішінде 200 пәтердің ішінде 86 пәтер көп балалы отбасылар үшін пайдалануға көзделген. Мемлекеттік бағдарлама аясында жалдамалы тұрғын үй құрылысы бойынша Көкшетау мен Ерейментау ауданында бірқатар түйткілдер анықталып отыр, яғни құрылыс жұмыстары тұралап қалды дейді. Бұл мәселе қалай шешіліп жатыр қазір? Бұл мәселе бойынша Көкшетау қаласында 40 пәтерлі үй берілетін тұрғын үй бойынша құрылыс монтаждар жұмыстары сот шешімімен тоқтатылды. Қазіргі уақытта Көкшетау қаласының әкімдігі мәрдігерлік ұйым сот дауласы да жүргізіп отыр. Себептері сол енді шешімге келмей жатыр. Сол бір шешімге келмей жатыр. Сол Ерейментауда енді салынып жатқан 45 пәтерлік үйім анықтау барысында қазір конкурс рәсімдері жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта конкурс шағымдануда. Ал енді жаңа бұл жалдамалы үйлерге қатысты, енді осы несиелік үйлерге қатысты да бір түйткілдер анықталып жатыр екен. Бұл яғни баға саясатына байланысты. Жаңа сіз айттыңыз, қазіргі конкурс 110 мың теңгеден бір шаршы метр үйлер солай табысталып жатыр. 140, сосын кредиттік үйлер 160 шаршы метр бағасы солай құрайды. 160. Яғни осыған дейін осы несиелік баспаналарды 140 мың теңгеден асып жатыр деп айтып жатыр, оның себебі неде, бұл мәселе қалай шешіледі, қосымша қаражат керек пе сонда? Ол жобалық сметалық әзірленгенде соған байланысты ғой. Қазірді өмір білесіздер, бәрі баға өсіп атыр, құрылыс материалдар өсіп атыр. Сол енді содан бәрбірде де біз міндетті түрде ол бағадан аспауымыз керек, но асып кеткен түрде онда біз бюджет, облыстық бюджет қаражат қосымша қаражат бөлінеді сол үйлерге. Осы несиелік баспанаға да облыстан қанша сома сұралып отыр? Енді бір үйге байланысты ол не әзірленеді? 18 миллион, 20 миллиондай бір үйге сол бағада болады. Жақсы, енді осы әлеуметтік нысандардың құрылысына келетін болсақ, биыл өңірде 25 нысан салынбақшы екен, сондай жоспар бар. Бұл нысандар қандай және олардың барысы, құрылыс барысы қалай жүріп жатыр? Көбінесе қандай әлеуметтік нысандар салыну жоспарланған? Ол білім блогы бар бізде, сосын денсаулық сақтау блогы, сол көбінесе спорт жағынан, сосын бізде мектеп бойынша бізде 14 білім беру нысаны іске асырылды. Оның ішінде 10 объектіні пайдалануға беру жоспарлануда биыл. Ол Целиноград аудан мектептері, ол үш мектеп құрылысы Максимовка, Қажымұқан, Қоянды аудандарында. Максимовка мен Қажымұқанда 300 орындық, Қояндыда 1200 орындық мектеп салынуда. Сол Көкшетау қаласында біз бір оқу тәртібі кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Одан тағы да бізде жапсар жайды дейді ғой, сол бірінші, алтыншы мектепте, сосын 13-ші мектеп
те сондай құрылыстар жүріп жатыр қазір. Ендігі сессия мәслихатымызда кейін өткен тағы 4-ші мектепке де берілді жапсар жай 300 миллиондай қаржы бөлінді. Солар қазір құрылыстары болып жатыр. Тағы аудандарымызға келсек, ол Алтынды ауылында, Бұланды ауданында тағы да мектеп қазанды құрылысы өтіп жатыр. Төңкеріс ауылында Шортанды ауданының бала бақшасы құрылысы. Сол енді өзіңіздер білесіздер, қазір форум өткелі жатыр Ресей, Қазақстан. Соған сәйкес бізге оқушылар сарайының құрылысы өтіп жатыр. Сол Аршалы ауданына да бөлінді қазір қаражат, екі мектеп салынады, 300 орындық ол неде Жібек жолымен елді мекенде. Жалтыркөл мен Жібек жолда салынады, 300 орындық екі ауылында. Сол денсаулық сақтау саласында алтын салып пайдалануға беру жоспарлануда. Оның ішінде енді екі дәрігерлік амбулаторияларымыз бізде, село Степное Софиевка жерінде 50 келушіге и 25 келушіге Степное ауылында. Сол Қосшы ауылында бізде 100 келушіге емхана құрылысы жүріп жатыр. Көкшетау қаласында онкология емханасы құрылысы жүріп жатыр. Сол Денсаулық сақтау. Сонда да спорт блогында 4 бізде нысан іске асырылды. Оның ішінде 3 нысанды пайдалануға беру жоспарлануда. Бұл Аршалы, Ерементау аудандарында және Біржан Сал ауданында 3 дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Спортшы әлеуметтік қамтамасыз ету саласында да биыл Сандықтау ауданында ауылында жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған балалар үйі ғимаратын қайта жаңарту объектісін пайдалануға біз жоспарлап отырмыз. Жақсы, ал енді осы әлеуметтік нысандардың құрылысында мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетігі қаншалықты қолданылады? Бұл бағытта жүзеге асқан жобалар бар ма? Бұл бағытта да бар, бізде іске асырылған 16-17 жылдарды 3 объекті берілгенбіз бұл бағытта. Енді биыл бюджеттік өтіммен Степногорск әкімдігінің инженерлік желілеріне дайындалған қаласының әкімдігі тұрғын үй үшін 85 жер учаскесін дайындалған. Сол 85 учаскесіне үй салынатын болды осы бағыт бойынша. Ол үйлерді салу үшін қазір біз 9,5 миллион несін концепциясын дайындауға ақша бөлінді. Сол құрылыс басқармасы осы бағытта жұмыс жасауда. Кәсіпкерлер осы мемлекеттік жеке меншік әріптестікке бойынша жұмыс істеуге дайын ба бүгінде біздің? Енді шын айту керек, дайын емес. Осындайда қатысушылар өте аз. Өз ақшаларын салу керек қой біріншіден. Сосын 5-10 жылға ол нетіледі. Өз жауапкершілігіне сосын қайтарады бюджет ақшаны. Сол жылдарға айналысты, көбінде қаражат болмайтын сияқты. Жақсы, енді бүгінгі таңда құрылыс бізде дамып жатыр, қарқынды жүріп жатыр. Бірақ ол дегенмен де заман талабына сай болу керек қой. Мәселен, әлеуметтік нысандар мен осы мемлекеттік бағдарлама аясында салынатын үйлер мен әлеуметтік нысандарды, оның құрылысында энергия үнемдеуші материалдар қаншалықты пайдаланылады? Ақмола облысында перспективалар мен энергия тиімділігіне байланысты бірқатар нысандарға энергия үнемдеудің жаңа технологиялары қолданылды. Жақында құрылыс объектілерінде энергияны үнемдейтін шамдар жиі қолданыла басталды. Олардың үнемдеу пайызы өте жоғары. Облыстық әкімдіктің әкімшілігін ғимаратының және Бурабай ауданы Щучинск қаласында жарықтандыру жүйесін қайта құру кезінде екі мектепке арнайы жарықтырылған шамдар электрмен жабдықтауды 50%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Жарық диодты жарықтандыруға көшу энергия мен ақшаны үнемдеудің ең қарапайым
әдістерінің бірі болып табылады. Сонымен қатар шамдар адам денсаулығына мүлдем зиянсыз, оны флуоресцент лампалар туралы айту мүмкін емес. Осыған байланысты қазіргі уақытта жаңа нысандарды жобалау кезінде жарықтандырудың осы түрін қолдану мүмкіндігінше ескеріледі. Жақсы. Люмини. Яғни бүгінгі таңда жаңағы энергия үнемдеуші құралдар пайдаланылып жатыр, иә? Аз да болса. Аз да болса, да, пайдаланып жатыр. 50% енді жарық жағынан. Осы екі объекттер бойынша болды. Әкімдік ғимараты и Бурабай ауданы Щучин қаласындағы мектебінде. Ал оған не кедергі болып жатыр? Тағы да қаражатқа келіп тіреле ме? Онда жоба сметалықтың несі өседі. Құны өседі. Құны өседі. Құны өскесінде содан да болып тұр ма? Жақсы, ал осы 2020 жылда Нұрлы жер бағдарламасында қанша жер учаскелер инженерлік желілермен қамтылған? Енді инженерлік бұл қамталуға желілермен инженерлік желілерге ақша министрлік қазір республикалық бюджеттен ақша бөлініп жатыр. Биыл бізге 660 жер учаскелеріне қамту жоспарлануда, ол 362 жер учаскі Ақкөл ауданында и 299 учаскілер Көкшетау қаласында әзірленеді бұл бағыт бойынша. Жақсы. Енді алдағы жоспарларға ойыссақ, 2021-2022 жылдарға арналған әлеуметтік нысандарды салу бойынша қандай жоспарлар құрылуда, жасалуда? Енді Ақмола облысында әлеуметтік нысандарды салу 76 жобаның жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеу, соның ішінде ол 49 білім беру нысаны және 17 денсаулық сақтау жобасын және басқа да нысандар. Оның жүзеге асыру 2021 жылы басталады. Ең ірі жоба ол Бурабай ауданында Щучинск қаласында көп функционалды спорт сарайының құрылысына арналған жобалық сметалы құжаттаманы әзірлеу. Құрылыстың сметалық құны шамамен 1,6 миллиард теңгені құрайды. Ақмола облысы Көкшетау қаласында 150 орындық мүгедектерінің 16 орталығының құрылысы, стандартты жобаның күші, сонымен қатар Көкшетау қаласында 1200 орындық техникалық және кәсіптік білім беретін 4 ұйым үшін жатақханалар салу жоспарлануда. Рахмет, ал енді осы жеке меншік құрылыс компанияларына көшсек, бүгінде олар біздің облыс орталығының өзінде көптеп табылады. Олар қаншалықты бәсекеге қабілетті бір-бірімен жаңағы бәсекелестікте? Яғни олардың салып жатқан үйлерінің сапасына байланысты ғой? Соны сұрақ. Қысқаша жауап беріңізге болады. Оларды қабілеттері жетеді, өзім ойымша. Енді қазір қаулы шықты ғой, қазіргі COVID-19-ға байланысты үкіметтің қаулысы бойынша 127-ші қаулысы шықты. Сол осы өзіміздің қаламыздан сол мердігерлерді алатын боламыз. Жақсы, тамаша. Елена Жанабайқызы студиямызға келіп, өзіңіздің жасы құрылыс саласында, өңірімізде құрылыс саласында атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырғаныңызға көптен көп рахмет. Еңбектеріңіздің жемісін көре беріңіз, жемісті болсын еңбектеріңіз. Рахмет сізге, Бибінұр. Қымбатты көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз өз мәресіне жетті. Эфирде тек қана аман саулықпен жүздесейік.